Бүгінгі видеода мен циклоптардың ежелгі қазақтар болғандығына қатысты дәлелдер келтіретін боламын. Және видео соңында қазақтардың ауыз әдебиетінде сақталған циклоптар жайлы оқиғаларды да айтатын боламын. Достар, егер сіздер үйде отырып ютубтан айына 1 миллионға дейін табыс табуды қаласаңыздар, мен төменде қалдырған сілтемеге өтіп толық ақпарат біле аласыздар. Біз циклоптар жайлы оқысақ, бірінші кезекте грек жазбаларына тап боламыз. Аристей мен Геродоттың айтуынша, жалғыз көзді алыптар туралы әңгімелерді гректер сақтардан естіген. Гректер оларды аримаспы деп атаған, және аримаспы деген атпен белгілі циклоптар қазіргі солтүстік және шығыс Қазақстан мен Алтай тауларын мекендеген. Циклоптар жайлы грек жазбалары 2700-2500 жыл бұрынғы кезеңдерге тән. Аристей деген адам Грекиядан Қазақстан аумағына барып, Исидондармен, яғни үйсіндермен кездескен болатын. Аристей Исидондардың солтүстік жағында бір көзділер тұрады деп айтты. Бірқатар грек авторлары циклоптар жайлы сақтардан бір шындық естісе, өз тарапынан жүз өтірік қосып, құдайлар деп басқа жаққа ауып кеткен кездері де болды. Бірақ біз, мұсылман адам ретінде, олардың ширктар мен күпірлік сөздерін мойындамаймыз. Кейбір зерттеулер гректер сақтардан естіген албасты деген сөзді аримаспы деп өзгертіп алуы мүмкін деген пікір келтіреді. Циклоптар жайлы тек грек жазбаларында ғана емес, Қытай жазбаларында да кездестіре аламыз. Біздің заманымыздан бұрын 4-3 ғасырларда жазылған Шанхай Цзин, яғни тау мен теңіздер деген кітапта солтүстіктегі жерлерді айту барысында имуго жайлы айтылады. Қытай тілінде и жалғыз, му көз, го мемлекет деген мағына береді. Яғни бұл кітапта жалғыз көзді адамдардың мемлекеті деп айтылған болатын. Әлбетте, екі тарапта батыс пен шығыста орналасқан ежелгі гректер мен қытайлар циклоптар жайлы келісіп, әңгіме шығарып алды деу қисынға келмейді. Циклоптар жайлы ең толық ақпаратты біз қазақтарда сақталған ауыз әдебиетінен біле аламыз. Қазақтар арасында төбекөз, яғни циклоптар жайлы аңыз бар екенін 19 ғасырда Шоқан Уәлиханов та айтқан болатын. Қазақ ауыз әдебиетінде циклоптар бір көзді дәу және төбекөз деген атаумен танымал. Қазақтар бір көзді дәулер тау-тасты үңгірлерде мекен ететін алып денелі, орасан зор күш-қуатқа ие, тіпті талды тамырымен қоса жерден жұлып алатын, бірақ ақыл есі кем, ебін тапсаң алдап кете алатын аңқау, кейбірі адам жегіш, сұрапыл адамдар деп айтқан. Циклоптар жайлы аңыздар басқа да түркі халықтарында кездеседі. Тәжіктер олар ұйықтағанда көзі ашық жатады деп сипаттаған. Қазіргі таңда циклоптардың болғандығын кейбір тарихшылар мойындағысы келмей, гректер бұрындары сол маңда өмір сүрген ергежейлі пілдердің бас сүйегін көріп, циклоптың бас сүйегі деп ойлап қалған шығар деп пікір айтты. Дегенмен археологтар циклоптардың расымен де бір кездері өмір сүргендігін анықтады. 1985 жылы Қырымда Михайла Григорьеваның басшылығымен жүргізілген зерттеу нәтижесінде 11.000 жыл бұрынғы адамдардың сүйегі табылды, және солардың жанында циклоптың бас сүйегі де табылды. Бәлкім, Қырым тұрғындары циклоптың басын кесіп алған болуы мүмкін, себебі оның басқалар секілді денесі табылмады. Сондай-ақ оның жақ сүйегі де зақымданған болып шықты. ақш палеонтологтары Техастағы үңгірлердің бірінде тірі кезінде бойы 2,5 метрден аса, салмағы 300 килограмм болатын бір көзді циклоптардың сүйектерін тапты. Зерттеу нәтижесі олардың шамамен 10.000 жыл бұрын өмір сүргендігін анықтады. Қорытындылап айтқанда, циклоптар туралы жазған грек авторлары Аристей мен Геродот циклоптар жайлы ақпаратты гректерге сақтар жеткізді. Олардың мекені деп қазіргі Қазақстан аумағын меңзесе, Қытай деректері де циклоптар мекені деп Қазақстан аумағын бағыттады. Қазақтардың арасында бір көзді дәулер жайлы аңыз жетерлік. Демек, циклоптар дегеніміз мутацияға ұшыраған ежелгі сақтар, яғни қазақтар болған. Егер біз осы аталған сипаттарға мұқият мән беріп қарасақ, ақыл есінің кем болуы, гигантизм, бір көзділік, бұл белгілердің бәрі циклоптар радиация салдарынан мутацияға ұшыраған адамдар екендігін көрсетеді. Бұрынғы заманда қандай радиация болуы мүмкін екеніне келер болсақ, қазіргі таңда Қазақстан әлемде уран өндіруден бірінші орында, уран қоры бойынша екінші орында, ал уран
тиген аймағын сұмдық радиацияға ұшырататын зиянды зат. Бәлкім, бұрынғы заманда ураннан табиғи апат орын алып, сыртқа жайылып, бірқатар қазақтарды мутацияға ұшыратып, циклопқа айналдырып жіберген болуы мүмкін. Анығын Алла біледі. Сондай-ақ менің Telegram каналыма тіркелулеріңізді өтінем. Мен ол жақта басқа да тарихи оқиғаларды қарастыратын боламын.